Атырау облысында 18 ауылдық округ бойынша 52 кандидат сайлау бюллетендеріне енгізілген. Қазір ауыл тұрғындары өз таңдауларын жасап, қалаған әкімін сайлау үшін белсенділік танытуда. Қазір бізбен тікелей байланысқа шыққалы тұрған әріптесім Асланбек Шығар. Сайлау барысы туралы толығырақ айтып берсін. Асланбек, қайырлы күн, сіз тікелей эфирдесіз. Қайырлы күн, Жанар. Арма, қадірлі көрермен, Атырау облысындағы 18 ауылдық округ бойынша 52 кандидаттың 24-ін саяси партиялар ұсынған, қалғаны өзін-өзі ұсынғандар. Қазір мұнайлы өңірде дауыс беру қыза түсті. Әр ауылдық округтің тұрғындары өз таңдауларын жасауға белсенділік танытып жатыр. Облыстағы 36 сайлау учаскесі орталық сайлау комиссиясының бекіткен тиісті ережелеріне сәйкес жабдықталған. Сондай-ақ қауіпті індеттің алдын алу мақсатында әр кандидаттың сенімді өкілдері, бақылаушылар, сондай-ақ бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері ПТР тесттің теріс нәтижесін көрсетуі міндетті. Атырау облысындағы ең алыс сайлау учаскесі бұл Құрманғазы ауданындағы Асан ауылы, аудан орталығынан 180 шақырым қашықтықта жатыр. Жауаптылардың сөзінше, онда да сайлау ережелері қатаң бақыланады, сондай-ақ санитарлық талаптар да ескеріледі. Айта кетейік, Атырау облысында сайлаушылар тізіміне 44305 сайлаушы енгізілген. Сайлаушылардың сайлау учаскелеріне келуі туралы ақпарат әрі 2 сағат сайын аумақтық сайлау комиссиясының интернет беттерінде жарияланып отыратын болады. Ауылдағылардың өз қалауларын білдіруге белсенділік танытатыны сөзсіз, өйткені облыс жұртының 60%-тен астамы ауылдарда тұратын Атырау облысы үшін бұл сайлаудың маңызы айрықша екені даусыз. Мендегі бар ақпарат осы әзірге. Жанар, сөз өзіңде. Ақпаратыңызға рахмет. Естеріңізге сала кетейін, бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Асланбек Шығыр болатын.